Алматы полициясы жер қазу жұмыстары кезінде үш адамның қайтыс болуына байланысты тергеу амалдарын бастады. Бұл туралы бүгін қалалық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің жетекшісі Салтанат Әзірбек хабарлады. Оқыс оқиға кеше кешкісін Әуезов ауданының Сәдуақасов көшесінде болған. Жер қазу кезінде топырақ опырылып кетіп, үш жұмысшыны басып қалған. Жазым болған жерде республикалық шұғыл құтқару жасағының және Алматы қалалық құтқару қызметінің мамандары жұмыс істеді. Әзірге мамандар мұны оқыстан болған оқиға деп отыр, ал оның толық мән-жайы сараптамадан кейін белгілі болмақ. Аталмыш факт бойынша мәліметті ала салысымен оқиға болған жерге дереу арада Әуезов аудандық ішкі істер басқармасының жедел тергеу тобы шығып фактын дәлелдеген болатын. Қазіргі таңда сот медициналық сараптама тағайындалды, оның шешім бойынша тиісті процессуалды шешім қабылданатын болады.